бүгінгізде тамаша жаңалық баршамызға белгілі байрақты бәсеке болған болатын. Жақында осы шығысымыздың жалпы Қазақстанның үгілеген үмітін арқалап барған азамат дәл қазір біздің студиямызда қонақта. Ол әрине Бекзат Манаспаев ағамыз, жалпы күрестен әлем чемпионы, ардагерлер арасындағы күрестен міне әлем чемпионы болып аталып келіп отыр, және дзюдо қазақ күресінің халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Қош келдіңіз аға. Қош келдік. Қалай жеттіңіз? Таңғы көңіл күй қалай? Рахмет, сөз бергендеріңе өте керемет. Жаңағы жарыстан да келгеннен кейін әлі сол сезімде жүрміз. Иә, өте жақсы көңіл күй. Иә, сол кезге тоқталайық. Дода қалай болды? Дода Португалия мемлекетінде Лиссабон қаласында өтті. Жаңағы жарысқа көптеген мемлекеттерден келді. Енді жалпы дзюдо өзі сұранысы көп спорт түрі ғой. Жаңағы футболдан кейін ең көп көрермені бар, ең көп қатысушы бар спорт түрі дзюдо. Жаңағы тәртіп жағынан зрелищный айтады ғой орысша. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Жақсы әсер алып келдік. Аллаға шүкір, алтын бұйырды. Тамаша. Сонда ардагерлер арасындағы күрес деп жатырмыз, кезіндегі спорт шеберлері қатысты ғой? Иә, дәл солай. Кезінде күрескен, жаңағы өздерінің мемлекеттерінде кезінде күресіп, жақсы нәтиже көрсетіп, жаңағы спортты енді қойып жатқан спортсмендердің арасында болды. Жалпы өзіңізге таныс жігіттер болды ма арасында? Болды, кезінде бірге күрескен көп спортшылар болды. Жаңағы бәріміз қайта қауышып, жаңағы жас кезіміздегі біз құрама сабында болдық қой, 2010-дан бастап 2015-ке дейін ұлттық құрама сабында болып күрестік, жаңағы жастар арасында күрестік. Енді ол жерде қатты бір әлем чемпионатын бағындыра алмасақ та, бірақ көптеген халықаралық дәрежелі спорт халықаралық жарыстарда, жаңағы ел біріншіліктерінде күресіп топ жарып жүрдік. Енді бірақ осының бәрі жиналып, енді адам айтады ғой, ендігі зая кетпейді деп, осының бәрі жиналып енді осы әлем чемпионатында алтын бұйырды. Басты қарсыласыңыз кім бұл енді? Иә, ең мықты қарсылас болады ғой бір. Ол жерде жаңағы бір группа деп айтады ғой, бір А бөлінгенде. Ол жерде грузин соперниги болды, грузин болды, француз болды, бразилиян, бәрі өте мықты спортшылар. Арасында жаңағы финалда бразил спортшысымен күрестім. Өте мықты палуан, жаңағы дополнительный уақыт дейді ғой, сол уақытта жеңдім. Бекзат аға жаңа айтып өттік қой, енді бірнеше осы күрестің өз ішінде бірнеше топқа бөлінетін деген білеміз, бірнеше түрі бар. Осы күрестердің өзіңізге жақыны қайсысы? Мен жаңағы күресті 5 жасымнан бастадым. Ең бірінші енді қазақ күресінен бастадық бәріміз. Сөйтіп 7-ші класс бітіргеннен кейін Алматыдағы дарынды балалар спорт мектебіне оқуға түстім. Ол жерде енді дзюдо күресі болды. Дзюдомен айналысып жүрдік жаңағы кішкентай кезімізден. Юнош молодежь дейді ғой. Дзюдомен айналысып жастар арасында ұлттық құрамада болдық. 2010-дан бастап ересектер арасында ұлттық құрамаға кірдік. Дзюдо күресімен күресіп, арасында жаңағы самбында күрестік, қазақ күресінде күрестік. Мен самбыдан да ел чемпионатын ұттым. Азияда екінші орын алдым Моңғолия елінде. Тамаша. Иә. Румынияға әлем чемпионатына да бардық, бірақ тура жарысқа кетіп бара жатқан кезде біраз жарақат алдым да, ол жақ әлем чемпионатында болмады. Қазақ күресінен де Азия чемпионымын. Әлем чемпионатында екінші орын алдым. Және дүниежүзілік спорт ойындарында Корея елінен өткен жарыста жеңімпаз атандым. Бірақ енді өзімізге жақын спорт енді қазақ болғаннан кейін әрине қазақ күресін жақсы көреміз. Ал енді осы бір ала кілемнің үстіне қолыңыздан жетектеп кім алып келді? Ең алғаш күреске әкелген бапкеріңіз кім еді? Енді ең алғаш жаңағы ауылда деп айттым ғой, ол енді өзіміздің Талғат деген ағамыз болатын. Ол кісі мектеп директоры болды, және де бірге бізді жаттықтырушы болып тәрбиелеп жүрді. Енді одан кейін ары қарай Алматыға түстік. Алматыда енді көптеген тренерлеріміз болды ғой, ол общий жаңағы Садық деген ағайымыз болды, Самат деген ағайымыз, Ербол деген ағайымыз болды. Сөйтіп келе Семейге кеп
өзіміз жаттығып жүргенде енді Серік ағамыз, Қоршкем Серік, Зекен ағамыз, және Жоламан Чалқар ағамыз. Біздің тренеріміз көп жалпы. Ораз Дәурен деген өзімнің жеке баппиерім болып саналып жүрді. Тұрмыс ағамыз Халел. Енді сол жарыс кезінде тоқталайықшы, осы әлем чемпионатына. Сіз жеңімпаз болып, алтын медальді мойныңызға таққан кездегі іштегі эмоция қандай болды? Сәт. Енді ол бір, өте бір әсерлі жағдай болды. Жаңағы дзюдо күресінен ұзақ уақыт күрестік. Жаңағы айтып кеттім ғой, жаңағы олимпиада, енді әлем чемпионатын баға сол ересектер арасында бұйырмай жүрді. Бірақ енді көп еңбек етіп, жаңағы теріміздің арқасы деп ойлаймын. Осы барлығы осыған жиналып кеп, енді осы әлем чемпионатында бір өте үлкен әсермен, өте бір жақсы настроймен дейді ғой. Сонымен күрестім. Медальді көрсетсек біздің көрермендерімізге. Дәл қазір біздің операторларымыз болса, жақын алсаңыздар, тамаша осындай. Әрбір спортшыға осындай алтын медаль бұйырып, әлемдік аренада осылайын топ жаруды бұйырсын дегіміз келеді. Расымен де, енді ол кез келген жарыса жүрген, енді елдің намысын қорғап жүрген азамат пен азаматшалар үшін. Сол елдің намысы дегенге тоқталғым келіп отыр. Дәл сол жерде қазақтық бір қойдағы ғажаптық кернейді ғой. Сол кездегі боз кілемдегі сол ұлттың намысы дегендегі жігер қалай болды? Ұтқан кездегі сезімді енді сөзбен жеткізу өте қиын. Жаңағы қаншама жаңағы біздің елден барған азаматтар бар, ағаларымыз бар. Солардың барлығы енді қолдап, енді барлық айғалап тұрады ғой бәрі. Сол медаль таққан кездегі сезім енді ол өте бөлек енді. Оны сөзбен жеткізу қиын. Қаншама еңбектің нәтижесі осы алтын алқа мойынға тағылған кезінде білінген шығар. Еңбектің ысырап болмағандығы, зая болмаған, төккен тердің зая болмағандығының белгісі секілді көрінеді. Расымен де, дәл қазір біздің студиямызда әлем чемпионы Бекзат Манысбаев отыр бізбен бірге. Егер де өздеріңіздің жылы лебіздеріңізді білдіргілеріңіз келсе, хабарлассаңыздар болады. Біздің тікелей байланыс нөміріміз 34-15-64. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Ал енді халықаралық спорт шебер деп айтып жатырмыз. Енді менің ойымша біздің де бүгін дидар басып отырған бізде де бір бізге де үлкен абырой. Бекзат аға, өзіңіз жаңа алдын көрген бапкерлеріңізді айтып отырсыз. Енді өзіңізді де жастар білеміз, жақсы ағай ретінде таниды. Сол жолда қалай қазір еңбек? Енді қазір біз ШВСМ деп айтады. Сол жерде бала жаттықтырып жүрміз. Жаңа көптеген шәкірттеріміз бар. Жаңағы осы үмітімізді ақтайды деген спортшылар да бар. Осы бұйырса келесі айда 17-22 аралығында Орал қаласында дзюдодан чемпионатқа ел біріншілігі болады, чемпионат Қазақстан. Құдай қаласа бауырларымыз барады. Енді бірге барып, барлығына көп деген жеңіс болады деген сенімдеміз осы Шығыс Қазақстаннан. Қазіргі жастардың спортқа, соның ішінде осы күрес спортына қызығушылық деңгейі қандай? Енді қазір осы именно осы күреске қызығушылық өте көп. Жаңағы қазақ күресі болса да, самбо болса да, дзюдо болса да, артымыздан көп деген чемпиондар шығады деген сенімдеміз. Иә, расымен де өте қазіргі таңдағы қарап отырсақ, қазіргі кішкентай жасөспірім балалардың спортқа деген қызығушылығы өте белсенді десем де болады. Тіпті оның ішінде қыздардың да спортқа, бұрындары мысалы тек қана біз самбо, күрес болсын, дзюдо болсын, мысалға одан кейін футбол болсын, осы спорт түрлері тек қана ер азаматтарға ғана тән болып көрінетін. Қазіргі таңда бұл спорттарда қыздарды көруімізге болады. Демек, спортқа қазіргі таңдағы сұраныс күннен күнге жоғарылап келе жатыр десек те болады. Бекзат аға, жалпы алдағы мақсат жоспарлар қандай? Алдағы жоспарым енді Құдай қаласа келесі жылдың май айында Япония қаласында дүниежүзілік ойындары дейді, кішігірім олимпиада. Соған дайындаламыз, Құдай қаласа. Оған біраз еңбек ету керек.
Бекзат аға, енді кез келген спортшының өзінің жанында, өзімен бірге тіке, теке тіресетін үзенгілесі болады. Өзіңіздің осы, өзіміздің қаламыздағы осы бір әріптестеріңіз бар ма, мысалға, үлгі тұтатын өзіңізбен бірге жүрген? Дзюдо күресінен жаңағы біздің шығысымыздың мақтаныштары бар. Жаңағы олимпиадаға қатысқан Қосайып Еркебұлан деген өзімнің жан досым, жаңағы шығыстың атынан. Қылайып Дастан деген досым бар. Жаңа дзюдодан, жаңа халықаралық дәреженің гран-при, гран-слам жеңімпаздары. Сол Зекен деген ағамыз бар, Шаймардан. Жаңа біздің бір жағынан ұстазымыз, бір жағынан ағайымыз біздің. Шалқар Жоламан, енді бүкіл шығыс елі, қазақ елі танитын батыр ағаларымыз бар. Айбек Нұғымаров. Ал енді дәл қазір енді буыны қатпаған, енді тәй-тәй басып келе жатқан жас спортшыларға қандай өзіңіздің ағалық кеңесіңізді білдірер едіңіз? Енді жас спортшыларға жаңағы нәтиженің ең басты мақсаты ол жаңағы режим деп айтады ғой, уақытылы ұйықтау, уақытылы тұру және еңбек. Өз қазақта сөз бар ғой, еңбек еңбек барын жеңбек деп. Еңбек ешқашан зая кетпейді. Тек қана еңбек етсе, нәтижесін көреді. Жаңа айтып өттіңіз ғой, өзімнің достарым, жан досым деп осы бір салада жүрген. Сол бір бозгіленің үстінде сол жан достарыңызбен бірге шығып қалған кездер болды ма? Шығып қалған кездер көп болды, иә. Ондай кезде жағдай қалай болады енді? Ондай кезде енді әр адамның өзінің нелері болады ғой, жаңағы біреуге беру. Бізде басында бір-бірімізді сыйлап сөйтіп беріп жүрдік, бірақ жаңағы айтады, адам өмірде дос болса да жаңағы камердің үстінде бір-бірімен қарсылас. Сондықтан біз басында бір екі рет болды, одан кейін уже жарыстарда шықсақ бір-бірімізбен шын қарсылас ретінде күресіп жаңағы шын мықтымыз жеңіске жетіп жүрдік. Менің ойымша бұл өте бір қиын секілді, себебі өзіңнің қасыңда жүрген жолдасыңмен бірге белдескен және де ол жерде бәрібір де іштей бір көңіл, іштей бір мейірім бәрібір де бөлініп тұратын секілді. Енді біздің алғашқы сағатымызда өз мәресіне келіп жеткен көрінеді. Бекзат аға, өзіңіздің біздің көрермендерімізге, қала қонақтарына айтар өзіңіздің таңғы жылы лебізіңіз болса, мархабат. Енді шақырғандарыңызға рахмет. Семей телеарнасына үлкен бір не деп айтса болады, өсе беріңіздер, өркендей беріңіздер. Елімізде чемпиондар, мақтаныштар көп болсын, сол семейіміз дами берсін, тек жақсылық болсын елімізде. Ой, рахмет аға, осылай сізде салиқалы сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Бағдарламамызға келіп алтын уақытыңызды қиып, ары қарай жеңісті күндеріңіз көп болсын, жеңіс алып келетін жемісті шәкірттеріңіз көп болсын дейміз. Аман болыңыз, тек осындай жақсылық күндерде ғана кездесейік. Хабарымыздың екінші сағатын бастаса, хабарымыздың бүгінгі екінші сағаты «Жастар ел болашағы» деп аталады. Студиямызға жайғасқан меймандармен таныстырып өтсек, Бекзат Бақты, Қырмызы Дәулетқызы, Конгресс дебат клубының мүшелері. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Қош көрдік. Таңғалай бастадыңыздар. Өте жақсы. Бүгінгі ауа райы ұнады ма? Бай, бай, енді жалпы айтқан кезде. Өте керемет деп айта алмаймыз, енді көңілімізден шығып жатыр деп болады. Жалпы дебатерсіздер, қазіргі таңда үлкен оқу орында, үлкен қара шаңырақта білім алып жатқан жастар болғаннан кейін өздеріңізден бір жақсы сауал ұсынсам, дебаттың дамуы қалай? Дебаттың дамуы қазіргі таңда өте жақсы деп айта аламыз, себебі қазір барлық оқу орындарында, мектептердің барлығында дебат жақсы дамып жатыр, дебат қосылып жатыр, и сәйкесінше оған балалардың қызығушылығы да артуда, и айта аламыз, что дебат жақсы дамуда деп. Өздеріңіздің дебатқа келулеріңізге не себеп болды? Неге мысалы басқана ұйымдарды емес, осы ұйымдардың арасында дебат клубын таңдадыңыздар? Мен өзім бірнеше ұйымдарда болғанмын, бірақ та ең соңында саралап дебатта ғана қалуды жөн санадым. Неге? Себебі дебат ол сенің ораторлық қабілетіңді дамытады, ол сенің саяси мәдени дамуыңды арттырады, ол сенің өзіңнің ойыңды жеткізуіңді, өзіңнің біліміңді арттыруыңда өте көп көмегін тигізеді. Сол себепті дебатта ғана қалуды жөн санадым. Сол.
Қазір қандай мамандықта білім алып жатырсыз? Журналистика мамандығы. Бұның өзі үлкен әсер етеді ғой негізі. Ал бейбіт болса, өзіңіздің осы салаға, яғни дебатқа келуіңізге не түрткі болды? Негізінен мен де солай тағы да бір-екі ұйымдарды көрдім. Және де мен всегда ұялатын сөйлеуге, өзімді-өзім көрсетуге, мен өзімді ыңғайсыз сезінетін. Мен дебатқа келген кезде бізге түсіндірме болды, сен өзімді-өзің жақсы ұстайсың, сөйлеу мәнерің түзеледі. Және де соның арқасында қазіргі таңда ол солай дамып келе жатырмыз. Яғни дебаттың адамның ашылуына, ортада өз-өзін қалыптастыруына өзінің пайдасы бар дейсіздер ғой. Иә. Мысалға енді пайдасы. Дебатта жақтаушы жақ және даттаушы жақ деп екіге бөлінеді. Мысалға өздеріңізге белгілі бір тақырыптағы дүниені сіздер мысалға жақтайсыздар. Бірақ сіздерге даттау керек болып тұр. Осы тұста ойларыңыз шашырап кетпейді ме? Жоқ, негізінде көп жағдайда бізде дебатта мүше болғандықтан, дебат ойнағандықтан біз көп нәрселерге нейтрально қарай білу керек қой, екі жақтан да қарай білу керек. И сол кезде сен оны даттай аласың да, жақтай аласың да. Сен оның пайдасын да жоқ жерінде көп жағдайда бөліп жүруің керексің өзің үшін. Бұл да біздің журналистер сияқты тәмсіл ғой. Бейтарап көзқарас. Дебат жайлы бір өзіміздің шындықты аша кетейін. Біздің ортадағы жігіттердің арасында көп ешкім біле бермейтін дүние. Біз алыс жолға шығып бара жатқан кезде, негізі көлікпен жолға шығып бара жатқан кезде жолға бір тақырып қоятынбыз. Осы дебат жайлы. Себебі өзіміз журналист болғандықтан, осылай ел алдында сөйлеу керек болғандықтан, әр жаңағы мәдени саяси тақырыптарды, әдеби тақырыптарды аша түсу үшін осы дебат бізге өте көмегін көп тигізді. Сондықтан осындай бір тақырыптарды қойып алып, межемізге жеткен жерге дейін барлығымыз дақтаушы жақ және жақтаушы жақ болып бөлініп дебат ойнап баратынбыз. Бұның өзі үлкен негізгі пайдасы бар. Көріп отырған көрермендеріміздің өзіне жалпы отбасылық бір жерге шығып бара жатқан кезде, отбасындағы ішкі тәртіп бойынша да бір жерге жеткенше дебат ойнап баруға болады екен. Иә, расымен де ол өте қызықты ақпараттардың бірі. Мысалға, енді Ақжігіт осы тұста бір сұрақ қойғым келіп отыр. Енді жолдың межеленген уақытына дейін мысалға, енді ой, айтатын ой өте көп мысалға қарап отырсаң. Сол кезінде мысалға жеткен жерге дейін сендер екі жақтаушы не даттаушы болған кездерінде шешімді табылмаған кездерің болды ма? Мысалға сендер белгіленген орынға жетіп алдыңдар, бірақ әлі де сөз таластырып жатқан кездерің болған шығар. Бізде ол тақырып өмір бітпейді ғой негізі. Мен жеңдім деген нәрсемен ғана қалатынбыз ғой. Иә, әркім өз ішінде өзіне жеңімпаз дейсің. Енді кез келген іс-шараның өзінің бір байқаулары, жарыстары болады. Ал дебатта бұл турнир деп аталады. Мысалы, биылғы жылы жаңа оқу жылы басталғалы бері турнирлар өтті ма? Иә, негізінен көп жағдайда өтті. Бізде турнирлар өтеді. Және де бізде мысалы біздің ұйымға бірінші курстар келген кезде тек қана бірінші курстардың алдында дайындық турнир сияқты болады, сәтті қадам деп аталады. И олар скоро үлкендермен бірге турнирға барған кезде өздерін сасқалақтап сезінбес үшін немесе өздеріне дайындық ретінде ең бірінші турнир болады. Үздік спикер атағы беріледі, бірінші курстардың арасында өздерін бір-бірін дамытады мысалы жағдайда. Ал мысалы өткен жылдағы байқауларға тоқталайық, және ол кезде бізде енді пандемиялық жағдай көп жағдайда оқу орындары, яғни онлайнға көшкен болатын. Осы кезде мысалға қалай дебат қалай дебат болды? Онлайн форматта дебат ойнау ол өте күрделі нәрсеге айналды. Себебі онлайн форматта енді өздеріңізді білесіздер, анда платформа дұрыс істемей қалып жатады, сеть ұстамай қалып жатады, и ойын барысында өзінің қарсыласыңды дұрыс тыңдай алмай қалып жатасың, или сенің сөзіңді қарсыластарың тыңдай алмай қалып жататын кездер болады. Сол себепті біз көптеген онлайн турнирларға қатысқан жоқпыз, оларға көбінесе отказдар беріп отырдық. Ал одан кейін екінші семестрдан бастап уже офлайнға берді ғой бізге рұқсат. Сол кезде қатыстық, ол кезде өте көп турнирлар бірінен соң бірі болды, себебі уже жиналып қалған ғой барлық ұйымдардың барлығында, и соларға қатысып жүрдік. Бірақ та мен көбінесе онда өзім қатысушы ретінде емес, төреші ретінде жүрдім. Төреші болғанның бір ерекшелігіне тоқталайықшы, қиын емес па мысалға? Тыңдай білу екі жақты, өйткені екі жақтың да ойы мысалға сізге бір тікелей әсер ететіндігі анық қой. Жақтаушы жақ пен даттаушы жақтың қайсын жақтаған қиынырақ төрешіге? Төрешілікке негізінде соншалықты қиын нәрсе емес. Себебі сен төрешілікке кірген кезде ақ парақ болып кіру керексің. Ақ парақ, яғни сен ешқандай ақпаратты білмейсің. Сол алынатын ақпаратты керісінше сөйлеушілерден
бойыңа алу керексің да. Сол себепті, саған кім жақсырақ түсіндіре білді, кім саған жақсы жеткізе білді, сен сәйкесінше соған қарайсың, оның дәлелдеуіне қарайсың, оның ұсынысына қарайсың, тақырыппен келеді ма, ол дәлелденіп тұр ма, онда сұрақтар қалып қалмады ма деген сияқты. И солардың барлығы бойынша өз бағасын бересің. Ну, төрешіге қиын емес. Бір ойынға тоқталайықшы, мысалға түсіндірме жұмыстары қалай жүргізіледі, екі жақ қанша регламент, яғни қанша уақыт сөйлеу керек, қорытындысы қалай болу керек, мысалға. Бір ойынның толық өту жоспары. Негізінде біздің универсиялық форматта, біз көп жағдайда БП форматында ойнаймыз. Британдық деген. Ол бізде 4 тап не болады? 4 тарап. Ашушы үкімет, ашушы оппозиция, жабушы үкімет, жабушы оппозиция. И ортамызда төреші болады, жанында таймпикер болады. И әрбір, мысалы, бірінші сөйлейтін, ашушы үкіметтің бірінші спикері сөйлейді. Әрбір тарапта екі фракцияластан болады. И біріншісіне 6 минут, қалғандарына 7 минуттан беріледі. Және де жабушы оппозиция мен жабушы үкіметтің екі соңғы спикерлары сараптан барсайды жалпы ойынға. И солай өтеді. Көп жағдайда 6-7 минуттан созылып отырады. Әрбір адамға сөз беріледі уақыт. Ал мысалға, егер бұл енді оқу орнының ішінде, ал енді қалалар арасындағы турнирлерде де дәл осы уақыт па? Дәл осы уақыт. Негізінен ол стандартты түрде нетілген ғой. Ол универлардың өзінде де қысқартылған деген бағдарламалар болмайды. Өйткені сен өзің турнирға дайындай білуің керексің, сен универдің ішінде ойнасаң да сен тура сол уақытта ойнайсың. Ал мысалы тақырыптарды қалай таңдайсыздар? Мысалға сіздерге дайындалуға қанша уақыт беріледі? Мысалға алдын ала кез енді өткізілетін іс-шараларда мысалға, яғни қатысушылар толықтай ақпаратты жинап алуы үшін мысалға бір күн алды немесе бір апта алды оған ақпараттар беретін, яғни тақырыптарға осындай тақырыптар қозғалады, бірақ қай тақырып түсетіндігі белгісіз деп айтады. Ал осы дәл осы дебат ойынында қандай тақырыптарға, яғни уақыт қанша, дайындалуға уақыт қанша бөлінеді? Негізінде бізде турнирларда бір как бы канал ашылады. Страница ВК-дан болсын, Инстаграмнан болсын, и анда бізге как бы нелер жүргізіледі ғой, чтоб сен тақырыпты примерно түсінуің үшін. Қысқа нұсқа қалдырып, и сен соны қарап өзіңе ойланып отырасың, как бы осындай нәрсе. О, мысалы бір музыка беру мүмкін, бір әнді, немесе бір кино туралы беру мүмкін, и соның ішінен бір ақпарат алынады, бір пьесадан болсын үзінді беріледі, как бы. И сол арқылы сен өзіңе тақырып қандай болатынын біліп аласың, и әрбір ойынның алдынан 15 минут дайындыққа беріледі. Ал соңғы ойнаған ойындарыңыз есіңізде ме, қандай тақырыпта ойнадыңыздар? Турнир кезінде. Соңғы ойнаған мен турнирім, қатысқан турнирім жалпы Семей Open 2021 болған. Ол республикалық дәрежеде өткізілді. Онда түрлі тақырыптар берілді. Соның ішінде так, қандайсы берілген еді? Негізінде Семей Open-ға мен де қатыстым. Онда ең соңғы тақырып негізінен қызықты тақырып болды. Анда үзінді беріледі. И просто бұл палата қаладан кетеді деген болды. Анда үзінде де жалып тұрған түрін, как бы бір қала, и қаланың ішінде адамдарда қайғы жоқ, там ауру, сырқат, ұрлық деген нәрсені білмейді. Ал бірақ та 18-ге толған балалардың барлығын бір жертөлеге апарады да, и анда сол қайғы қасіретін бәрін өзіне алып жатқан бір баланы нетеді дейді да. И ол балаға бақыт беретін болсаң, ол адам қуады. Ой, сол қала қайтадан қайғы қасіреттің бәрін өзіне алады дейді. Ал сонда 18 жасқа толған балалар соны көрген кезде, ол қаладан кете ме, қаладан кетпей ме дейді. Сонда үкімет тарапы ол қаладан кетеді дейді, ал оппозиция тарапы қаладан кетпейді. Сіз қай жағында болдыңыз? Қалада кетеді, кетпейді? Мен өз басым қаладан кетпейді деген тарапты ойнадым, оппозиция тарапында. Яғни мен көп жағдайда ол көп адамның бақытынан айырғанша бір адам бақытынан айырған артық деп есептедім ғой негізінен. Ал ойынның нәтижесі қай жақ жеңімпаз атанды? Ойын нәтижесінде негізінде үкімет тарапы алып шықты көп жағдайда. Бір жағынан қарап тұрсаң, бұл ашық пікір айтуға, яғни расымен де ойынды еркін жеткізуге, дәлелдеуге сенетін адамның ойын жан жақты дамытуға өзінің үлесін тигізетін бір ұйым секілді. Дәл қазір егерде көрермендеріміздің арасында осы дебат тақырыбына қатысты қызықты сұрақтар болса, хабарлассаңыздар болады. Біздің тікелей байланыс нөміріміз 341564. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Ал бүгін біздің студиямызда Бекзат Бақты және де Қырмызы Дәулетқызы. Енді бос уақыттарыңызда немен айналысасыздар дебаттан бөлек?
дебаттан бөлек менде бос уақыт тек қана сабаққа жұмсалады. Көбінесе себебі сен дебатқа семинарларың бар, турнирларың бар, оған дайындық барысы бар, и көп уақытын соған кетіп қалады. Ал одан бөлек өзімнің бос уақытымды сабаққа жұмсаймын. Қазір үлкен оқу орындасыздар. Мамандыққа байланысты қандай жоспарлар бар? Негізінен менде де солай, көп жағдайда бос уақытымның барлығы көп жағдайда сабақ қарауға кетеді. Немесе отбасыммен уақыт өткізгенді жақсы көремін. И сондықтан да отбасымның мүшелеріне көмектесіп, отбасыма көңіл аударамын да. Ал дебаттың оқу, яғни сабаққа өзінің пайдасы тиеді ма? Осындай бір сұрақ қояйыншы, мысалға бір көп жағдайда расымен де мектепте енді біз 11 жыл бір ұстаздың көзінде өттік қой, енді қолында өттік. Ал жоғарғы оқу орнына келгеннен кейін әртүрлі ортадан шыққан балалар, яғни әртүрлі білім алып келген балалар, әртүрлі ұстаздар. Ол жерде бізде бұрын мектепте айтатын ғой, сендердің біз сендерге білім алуға арттарынан жүгіреміз, сендер жоғарғы оқу орнына барғаннан кейін сендер ұстаздың артынан жүгіресіңдер деген бізде бір ұстаздардың ойында қалып қойған бір тәмсіл бар. Осы кезінде мысалға дебаттың сіздерге пайдасы тиді ме оқу осы сабақ барысында? Дебаттың пайдасы әрқашанда тиеді оқу барысында, себебі сен кейбір кездер болып қалады, сабаққа дайындалмай бар қаласың да, бірақ та сабақ айту керексің баға алу үшін. Сол кездерде дебатта сен уже өзіңнің ойыңды дамыттың ғой, ойнап кеткен тақырыптарын мысал ретінде айтсаң болады сабақта. Не болмаса дебатта жалпы өте ауқымды тақырыптар болғандықтан ол тіпті журналистикаға байланысты тақырыптар да болып қалуы мүмкін да. Сол кездерде көп көмегі тиеді. Ол тарихқа байланысты болсын, ол саяси болсын. Сол кезде сен сол өткен тақырыптарыңды мектеп, сабақта саралап айтып бере саласың. Не болмаса өзінің ойлануын уже дебатпен дамиды да, сол кезде бір примерно қарастырып та айтып беріп жатасың, мұғалім соған сеніп қалады. Яғни бұл бір өте бір ұтымды жағы. Көз бояушылық деп аталады. Ұтымды жағы, мысалға дебатқа қатыса білген, кез келген осындай студенттерге бұл біздің қырмыздың лайфхак десек те болады. Егер де біздің қазір көрермендеріміздің арасында студенттер болса, дебат ойнаңыздар дегіміз де келеді. Расымен де өз ойларыңызды еркін жеткізе аласыздар. Белгілі бір тақырыпты саралай аласыздар. Және бейтарап ойлауды үйренесіздер дегіміз келеді. Мақсатқа тоқталайықшы, алдағы уақытта жастардың мақсаттарын сұрайық. Дебат жолында қандай әлі ұйымдастыратын шаралар бар, көзделіп отыр жыл аяғына дейін? Біздің ұйымнан бастасам, енді алдағы уақытта осы қарашаның басында, қарашаның аяғына тақалып, біз Конгресс Кап дәстүрлі турнирді қойып отырмыз. Ол Конгресстің дәстүрлі турнирі, яғни республикалық деңгейде әрқашанды өткізіледі. Тек қана пандемия кезінде ғана өткізілмей қалған болмаса, ол бұрыннан бері уже өткізіліп қалыптасып қалған дәстүрлі форматтағы. Оның барлық Қазақстанның аймақтарынан келеді, барлық аймаққа ол танылған, уже сондай дәрежесі көтеріліп тұрған турнир. Ал қаншама қалаларды қазір қамту ойда бар, яғни қанша қалайдан өздеріңізбен енді қарсыластарыңызды күткелі отырсыздар, қанша қала келеді деген жоспар бар? Бізде Конгресс Капта конгресс мүшелері ойнамайды, біз тек қана ұйымдастырушы болып жүреміз. И біз бүкіл көп жағдайда барлық қалаларға шақыру қағаздарын жіберіледі, шақырулар болады. И олардың өздерінің нелерінде ғой, олар келеміз десе келеді, келмейміз десе келмейді. Дәл қазіргі таңда осы жақында осы жаңа айтып өткендей жаңа бір турнирдің ашылуында мектеп дебат клубтары бар екендігі жайлы мен ақпаратқа көзім түскен болатын. Яғни мектеп оқушыларының дебатқа қызығушылығы қазіргі таңда сұраныста бар. Мысалы мектеп оқушылары мен олардың ойлау деңгейі қазіргі таңда қандай? Мектеп оқушылары да дәл студенттік форматтағыдай ойнайды, олар да дәл солай дайындалады. Бірақ та олардың бір ғана ерекшеліктері мектепте қысқартылған форматпен ойнатылады. Олар АПФ форматымен. Бірақ та соған қарамастан мектеп оқушыларының да қызығушылықтары өте жақсы, өте басым. Олар да студенттік форматтан, студенттік лигадан қалып жатқан жоқ. Яғни солармен асып кетпесе енді кем ойнамайды. Осылай біздің бағдарламамызға келіп, сырлы сұхбат құрғандарыңызға көп-көп рахмет. Қырмызы Бекзат, бағдарламамызды өз мәресіне жетіп отыр, екінші сағат, яғни өздеріңіздің қала жұртшылығына, жастарға айтар тілек ниеттеріңіз болса, дәл қазір уақыт келіп тұр. Біріншіден шақырғандарыңызға сіздерге алғысымды білдіре кетсем, одан кейін енді көрермендер тарапына бірінші әрқашанда денсаулық, бақыт тілеймін. Одан кейін ары қаратай бір кішкене
салам болсын. Олар өздеріңізді дамытқыларыңыз келсе, ораторлық қабілеттеріңізді ашқыларыңыз келсе, ендеше дебатқа қосылыңыздар деген келеді. Ең басы денсаулық тілеймін барлығына. Және де егер дебатқа қызығушылықтарыңыз болса, конгресс есігі әрдайым сіздер үшін ашық. Сіздерге де келгендеріңізге көптен көп рахмет. Сан түрлі сауалдарға жауап таптық деген ойдамыз. Алдағы жоспарларыңыздың барлығы оңынан сәтімен болсын дегіміз келеді. Келгендеріңізге көптен көп рахмет.